Белгісіз індет жайлаған Калачи мен Красногорск ауылдарының тұрғындары жаңа қонысқа көше бастады. Ұйқы ауруы әлек қылған ауыл азаматтары Державинск пен Есіл қалаларына қоныс аударуда. Әріптесім Талғат Уәлидің репортажы. Ұзақ уақыт ұйқыға кететін Калачи ауылының тұрғындарына Державинск және Есіл қалаларынан пәтерлер беріле бастады. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша екі қолға бір күрек тапқан тұрғындар енді қоныс тойын тойламақ. Калачи мен Красногорск елді мекендерінің көшіп келген тұрғындарға күрделі жөндеуден өткен 75 пәтерлік мына тұрғын үйден жаңа баспаналар берілуде. Әзірше мұнда тек 5 жанұя ғана келіп қоныстанған. Қала басшыларының айтуынша, тұрғындардың келесі легі қарашаның 6-сы күні қоныс аударады деп жоспарланып отыр. Алсу Шалафаева Красногорск ауылынан алғаш болып көшіп келген 5 жанұяның бірі. Жаңа қонысқа келгелі өзіне де қызына да тұрақты жұмыс табылған. Маған өте ұнады. Красногорскте тұрғанда тұрақты жұмысым жоқ еді. Енді мұнда үйлердің подъездерін жуамын. 40 мың теңге айлық төлейді. Қызыма да жұмыс тауып берді. Ол аспаз болып орналасты. Екі бөлмелі пәтер берді. Басқа не керек? Жергілікті билік көшіп келгендерге мұндай жағдай жасап жатқанын естіген Калачидің өзге де тұрғындары жақын арада қоныс аударуға бел буып отыр. Оның үстінде ауылдағы белгісіз індет қайтадан қайталана ма деп те қауіптенеді. Зрелище не очень из приятного. Өте қорқынышты. Кейбіреулер ауыл тұрғындарының ұйықтап қалатынын әзілге айналдырып жатады. Бірақ мұны ешкімнің басына бермесін деп тілеймін. Менің ұлым екі мәрте екі-үш күннен ұйқыға кетті. Оянғаннан кейін сөйлей алмай, қимыл қозғалысы қиындап, есін жия алмай жүрді. Алайда ескі ауылда аңқау елге арамза молда боп отырғандар да бар көрінеді. Калачиде шағын бизнесі бар. 5-6 жанұя жеп отырған нандарынан айырылып қалмас үшін өзгелерді көшпеуге үгіттеп отыр екен. Тұрғындардың кейбірі бізді көшірмеңіздер дегенді шығарды. Олар сол ауылда бизнесі бар 5-6 жанұя. Қалғандарын да соған үгіттеп жатыр. Бірақ ұйқы ауруы қайта қайтып келмесіне кім кепіл бере алады? Ертең бізді де көшіріңдер деп қайтадан шу шығарады ғой. Ал белгісіз індет жайлаған Калачи және Красногорск ауылдары болашақта қаңырап бос қалмақ. Есесіне көшіп келушілерге Державинск қаласынан 75 пәтерлі, Есілден 45 және 73 пәтерлі жаңадан тұрғызылып жатқан баспана беріледі. Соңғы таңдау тұрғындардың еншісінде. Талғат Уәли, Мейрамбек Ахмаханов, хабар.